Биыл екінші рет ұйымдастырылып отырған алқалы жиында елдік мәселелер талқыға түседі деп жоспарланған. Қазір осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек бізбен тікелей байланысқа шықты. Жандос, қайырлы күн, құрылтай басталды ма, қандай мәселелер қозғалып жатыр? Мәжілісте 6 партия өкілі өтіп, 1 мандатты округтардан депутаттар сайлау дәстүрі қайта тіркелді. Рахмет Марал, ер түріктің бесігі екі дүние есігіне айналған қасиетті Түркістан шаһарында бүгін құрылтай басталып жатыр. Мемлекет басшысы қазір құрылтайдың екінші отырысына қатысуда. Айта кетейік, бүгінгі алқалы жиынның ауқымы кең. Мұнда елдік, ұлттық мәселелерге қатысты маңызды мәселелер айтылады. Сонымен қатар ортаға салынатын ұсыныс пікірлер де сан алуан. Оның ішінде құрылтайдың жұмысын жандандыру, өзге де институттарменен ынтымақтастығын нығайту мәселелері жан-жақты қаралады деп күтілуде. Сонымен қатар мемлекеттік орган басшылары өткен жылы ұлт ұясы Ұлытауда өткен бірінші құрылтайда президенттің берген тапсырмаларының орындалуы жайында есеп беретін болады. Мәселен, кеше ғана өткен құрылтайдың бірінші отырысында 50-ге жуық ұлттық құрылтайдың мүшелері сөз алып өз ұсыныстарын ортаға салған болатын. Сонымен қатар 100-ден аса ұсыныстар тіркелген. Мамандар бұл ұсыныстардың барлығы жинақталып президентке жеткізілетін. Сонымен қатар мемлекеттік органдармен бірге оның шешу үшін арнайы жоба әзірленгенін жеткізді. Біз осы орайда бүгінгі құрылтайдың мән маңызы жайында ұлттық құрылтайдың мүшесі Жанарбек Әшімжанның пікірін біліп алдын ала жазып алған едік. Тыңдап көрейік. Күні кеше ғана өзінің шешімін қабылдаған конституциялық реформалар жүзеге асып бастады. 21-де заңға өзгеріс енгізілді. Осы заңдардың тікелей жұмыс істеуі, кез келген норманың енгізілген соның жүзеге асуы, бақылау осы біздің зиялы қауымның еншісінде. Сондықтан бүгінгі өтіп жатқан Түркістан төріндегі құрылтайдан бүкіл қазақ қауымы, бүкіл ел халық ерекше жаңалықтар күтіп отыр. Ерекше президенттің өзінен ерекше сөз күтіп отыр. Сондықтан сын сағатта бүкіл әлем алам тапырақ болып жатқан кезеңдерде Қазақстанның өзінің ішкі бірлігі, тіл саясаты болсын, дін бағытында болсын, жалпы идеологиялық кеңістікте, мәдениет, руханият, білім бағытындағы бүкіл бір арнаға тоғысатын қауымды біз қалыптастыруымыз керек. Бұл тікелей біздің ұлттық интеллигенцияның, зиялы қауымның жауапкершілігі. Сарапшылар ұлттық құрылтайдың мәні мен маңызы, сонымен қатар салмағы жылдан жылға артып келе жатқанын айтады. Мұнда ұсыныстар тек қана айтылып қана қоймайды, сонымен қатар шешілу жолдары да қарастырылады. Соның нәтижесінде ұлттық құрылтай азаматтардың шағымдары мен ұсыныс пікірлерін айтатын ортақ алаңға айналып отыр. Ал бүгінгі күні мұнда нақты қандай тақырыптар қозғалып, қандай мәселелер көтерілетін туралы біз алдағы уақытта хабарлайтын боламыз. Марал, мендегі бар ақпар осы, сөз сіздің өзіңде. Ақпаратыңызға рахмет, Жандос. Түркістан қаласында өтіп жатқан ұлттық құрылтайдың барысы жайлы баяндаған әріптесім Жандос Жұмабек. Хабарымызды жалғастырамыз.